Ассаламу алейкум. Эфирде Арка Ахпарат. Тізгінде Оразғали Амангелдолы, Сурды Дармада, Светлана Сесарская. Бүгінгі жаңалықтарға қысқа донысқа тоқталайық. Қостанайдағы Айкөмек ахуалдық орталығына жыл басынан бері 35924 өтініш түскен. Олар қаншалықты шешімін тапты. Облыстағы кәсіпорындарда жұмысшылардың құқығы қалай қорғалады, еңбек қатынастарын реттеу бойынша қандай шаралар іске асырылуда. Құрбан айт қабыл болсын. Қостанайда белгілі тарихи тұлғалардың атынан құрбандыққа алғаш рет түйе малы шалынды. Экология министрлігі су шаруашылығына цифрлық технологияларды енгізуді жеделдету қажет. Премьер-министрдің төрағалығымен өткен су кеңесінің кезекті отырысында Әлихан Смайылов осындай тапсырма берді. Жиында су ресурстарын пайдалану және қорғау бойынша құзырлы орган мен бассейндік инспекциялардың тиімділігін арттыру, тиісті мамандарды даярлау жайы талқыланды. Жалпы су дипломатиясын нығайту мәселесі де қарастырылды. Премьер-министр құзырлы мемлекеттік органдарға гидрогеологиялық зерттеулерді дамыту бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Жерасты суларының мониторингін автоматтандыру және басқа да геоақпараттық технологияларды енгізу бойынша ұсыныстар дайындауды. Халық сенімінен шыққан мәслихат депутаттары кадрлық резервке кіруі мүмкін. Олардан кейін аудан, қала әкімі немесе парламент депутаты бола алады. Мәжіліс спикері әрі Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов мәслихат депутатының форумында осындай ұсыныс айтты. Саяси шараға кімдер қатысты, қандай ұсыныстар айтылды? Келесі бейнематериалда. Үш ай бұрын ғана мандат алған депутаттар бүгін Қазақстанның әр аймағынан жиналды. Бір-бірімен танысып, мәре-сәре болып жатты. Естелікке суретке түсті. Форумға партия төрағасынан бастап үкімет мүшелері және саяси ұйымның өзге де жақтастары келген. Ең алғаш болып сөз алған Ерлан Қошанов алдымен партияға жүктелген міндеттерге тоқталды. Бір жыл ішінде Аманат 5 бірдей саяси науқанға атсалысқан. Енді партия алдында мәжіліс пен мәслихаттың байланысын нығайту міндеті тұр. Парламентте қаралған заң жобалары әуелде өңірде талқылануы тиіс. Ал аймақтағы депутаттарға жергілікті мәселелерді Астанаға жеткізбей шешуі қажет екенін еске салды. Айналып келгенде сол проблемалардың көбі сіздердің ықпалдарыңызбен өңірлік деңгейде шешілетін мәселелер. Сондықтан барлық проблеманы орталыққа ысырып қоятын әдеттен арылғанымыз жөн деп санаймын. Аманат партиясы бүгінде сайлау алды бағдарламасын іске асыру үшін жұмыс істеп келеді. Тиісті міндеттерді орындау үкіметке жүктелген. Әлихан Смайыловтың дерегінше 5 айдың өзінде экономикамыз 3.3%-ға, жалпы ішкі өнім 4.5%-ға өскен. Халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған міндеттер бәрімізге ортақ. Мемлекет басшысы және Аманат партиясы алдымызға үлкен және ауқымды мақсаттарды қойып отыр. Осы орайда мәслихаттардың да рөлі өте маңызды. Ал мемлекеттік кеңесші соңғы 3 жылда саяси реформалардың 4 пакеті жүзеге асқанын атап өтті. Сол уақыт аралығында 20 заң қабылданған, конституцияның 3-тен бірі өзгерген. Президент ұлттың жаңа сапасын қалыптастыру үшін білім, мәдениет, ғылым салаларын дамыту қажеттігін атап өтті. Бұл біздің қоғамымыздың алдын кезекті дамуымыздағы негізгі үш деңгегі болуға тиіс. Мемлекет басшысының Түркістандағы сөйлеген сөзінің басты ерекшелігі де осында. Әдетте біз мәдениет, ғылым, білім жайында екінші немесе үшінші кезекте ғана айтамыз. Президент керісінше бұл салаларға ерекше басымдық беріп отыр. Биылғы мәслихаттың құрамында мүмкіндігі шектеулі азаматтар көп. Жетісу өңірінен сайланған Елдос Баялышбаев депутат төсбелгісін алғаш рет тағып отыр. Бүгінде саяси мансабынан бөлек мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спортты оңалту орталығын басқарып отыр. Өзім сияқты тағдырластарым солардың құқығын қорғау, одан басқа ертең олар отбасына тірек болсын деп жұмыс істесін деп сол үшін келдім. Өткені жастарымыз көп, тағдырлас мүмкіндік шектеулі жандар, білімді азаматтар да бар. Мәслихатта жастардың да қатар артқан. Ең жас депутат Түркістан қаласында сайланды. 22 жастағы Мұсабек Құлбатыр бүгінде қалалық фракцияға жетекшілік етеді. Халықтың аманаты бізде қазіргі Түркістан қаласында канализация деген 2013 жылдан бері басталып келе жатқан, әлі тұрақты шешімін табылған жоқ, біткен жоқ. Сол мәселелерді осы министрлікке қоюға жол мәселесі бойынша соның шешімдерін
бірлейік деп. Партия төрағасы жиында халықтың сенімінен шыққан депутаттарды кадрлық резервке қосу туралы ұсыныс айтты. Олар кейіннен қала, аудан әкімі бола алады. Әрі парламентке кіруге де мүмкіндігі бар. Алғаш рет өткізіліп жатқан саяси форум бұдан былай жыл сайын немесе екі жылда бір рет ұйымдастырылуы мүмкін. Ерлан Қошанов бас қосуды дәстүрге айналдырамыз деп сөзін түйіндеді. Тұрғындардың өтінішін тиімдері жылдам шешу. Қостанайдағы ай көмек ахуалдық орталығына жыл басынан бері 35924 өтініш түскен. Олар түрлі сауалдарға қатысты. Арыз шағымдардың жүйелі түрде жүзеге асыру мақсатында қала әкімі Марат Жүндібаев аппараттық кеңес барысында бөлім басшылары мен жауапты тұлғаларға бірқатар тапсырма жүктеді. Тұрғындардың өтініші ескерусіз қалмайды. Айкөмекке бүгінгі күні тұрғындардан келіп түсетін арыз шағымдардың 95%-ға жуығы орындалған. Бұл 34806 өтініш, ал 1118-і қаралу үстінде. Қазіргі таңда тіркелген негізгі шағымдар қоғамдық көлік, тұрғын үй, коммуналдық қызметтер және тағы басқалары. Алайда қурап, құрбуталары қалған ағаштарды реттеу негізгі сауалдың бірі. Есть гарантия, мы будем высаживать. Ағымдағы жылдың басынан бері келіп түскен шағымдардың 51-і қураған ағаштардың мәселесіне қатысты. Себебі қураған ағаштар қаланың көркін бүлдіріп, тұрғындарға да қолайсыздық тудыруда. Қазір өтініштердің 20-сы орындалу үстінде. Биыл барлығы 1700 көшет отырғызылған болатын. Шамамен 10% қурап қалған. Алтынсарин 113, Дощанов және Дулатов көшелерінің қиылысындағы ағаштардың жағдайы көңіл қуантарлық емес. Жауапты тұлғаларға осы көшелерде мониторинг жүргізіп, тиісті шешімін қабылдауды тапсырамын. Тұрғындарды көше бойларындағы электр кабельдері де алаңдатудан. Бұл ең біріншіден азаматтарын өміріне қауіп төндіреді. Әзірсе университет аялдамасының жанында электр желілерінің салбырауы байқалады. Қала әкімі қысқа мерзімде сымдарды ретке келтіруді тапсырды. Бұдан бөлек кейбір қала көшелерінде жарықтандыру деңгейі нашар, дейді Марат Жүндібаев. Замена пригоревших ламп. Тұрғындар қала көшелерінде жарықтандыру жоқ деп шағым білдіруде. Герцин өткелі мен Красный Кузнец көшесінде Шипин 7 мекенжайы бойынша шамдар жанып кеткен. Оларды дереу ауыстыру керек. Бұған барлық жауапты тұлғалар жұмылдырылар тиіс. Балалар алаңы мен тротуарларды ретке келтіру мәселесі де күн тәртібінен түспеген сауал болды. Нысандардағы жөндеу жұмыстарынан кейін қоқыс пен құрылыс материалдары жиналмайды. Келіп түскен шағымдардың 11-і осы сауалға бағытталған. Қала әкімі Марат Жүндібаев тұрғындардың өтініші ескерусіз қалмай шешімін табатынын жеткізді. Жанар Ержанова, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы. Биыл кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы бойынша Қостанай облысында 42 мыңдай адам жұмыспен қамтылады деп жоспарланып отыр. Олардың арасынан 38 мың адам тұрақты жұмысқа орналасатын болады. Жеке кәсібін ашуға талаптанушыларға мемлекеттік бағдарламалар арқылы қаржылай қолдау жасалуда. Биыл ауыл аманаты мемлекеттік бағдарламасы бойынша тұрғындарға жылдық өсімі 2,5% болатын несие берілетін болады. Қазір ауылдық жерде екі қолға бір күрек кәсіп іздеген жандар көп. Жаңа мемлекеттік бағдарлама осы өзекті мәселені шешуге де көмегін тигізбек. Биылдан бастап жас кәсіпкерлерді қолдау мақсатымен ауыл аманаты мемлекеттік бағдарламасы қолданымға енді. Ол бойынша берілетін несиенің қайтарымы 2,5% құрайды. Бұл несиенің көлемі 5 миллион теңге. Қайтарым мерзімі 5 жыл. Мал шаруашылығын дамыту үшін берілетін несиенің қайтарым мерзімі 7 жыл. Несие алушы жас кәсіпкердің кепілге қоятын мүлкі болуы керек. Және оның салық органдарда тіркелу мерзімі 5 жылдан артық болмауы қажет. Егер жас кәсіпкердің несие алу үшін кепілге қоятын бағалы мүлкі болмаса, оның туысқандарының немесе таныстарының өз мүлкін несие алушыға кепіл ретінде ұсынуға болады. Қазір бұл несиені алуға ынта танытушылардан жалпы құны 454 миллион теңге болатын 97 сұраныс түсті. Үкімет тұрғындар арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де баса назар аударудан. Осы мақсатты жүзеге асыру үшін жұмыссыздарға мемлекеттік бағдарламалар арқылы көмек көрсетіліп, жұмыспен қамтылуда. Мероприятия по обеспечению занятости. Халықты жұмыспен қамту шаралары кәсіпкерлікті қолдауға арналған ұлттық жоба арқылы жүзеге асуда. Биыл шамамен 42 мыңнан астам адамды жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Олардың арасынан 38 мыңдай адам жұмысқа орналасады. Бұл шара ұлттық жоба мен жеке кәсіпкерлердің бизнес жобалары арқылы іске асырылмақ. Сондай-ақ 1600-дей тұрғын кәсіпкерлікті үйрететін бизнес бастау курстарымен өтемсіз несие және арзан несие беру бойынша жұмыспен қамту бағдарламасына тартылатын болады. Ауыл аманаты бағдарламасының қамтитын ауқымы кен. Осы жобаны жүзеге асыру арқылы ауылдарды әлеуметтік экономикалық өркендеуге мүмкіндік молаймақ, дейді сала мамандары. Шынар Ержанова, Қабылхат Сейдахмет, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.
Соңғы кезде еңбек қатынастары өзекті мәселелерге айналып отыр. Өндірістің жарақатының алдын алу, ұжымдық келісімшарт жасау қалай жүзеге асырылуда. Өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте еңбек инспекциясының өкілдері мәлім етті. Еңбек инспекциясы басқармасы жұмыскерлердің жағдайларын қамтамасыз ету және құқықтарын қорғау мақсатында іс-шараларды тұрақты негізде жүзеге асыруда. Соңғы 5 айда басқармаға жұмысшылар құқықтарын бұзу бойынша 842 арыз түсті. Олардың 170-ні тексеру жүргізілді. Тексеру нәтижелері бойынша еңбек заңнамасының 174 бұзу фактісі анықталды. Оның ішінде еңбек қатынастары бойынша 166, қауіпсіздік бойынша 8. Айта кету керек, тексерулер барысында анықталған бұзушылықтар мен жұмыстар жүргізілді. Аталған бұзушылықтар бойынша жұмыс берушілерге 52 ескерту беріліп, 14,2 миллион теңге сомасына 126 айыппұл салынды. Еңбек заңнамасын, оның қауіпсіздігі жөніндегі талаптарды сақтау мәселелері. Азаматтардың денсаулығы басты мәселелердің бірі болып табылады. Айта кетерлік жайт, 5 айдың қорытындысы бойынша облыстың кәсіпорындары мен ұйымдарында 35 жазатайым оқиға орын алып, 36 адам зардап шекті. Жеңіл жарақатпен зардап шеккендердің саны 19-дан 18-ге дейін, орташа 8-ден 2-ге дейін төмендеді. Ауыр жарақатпен 14-ден 16-ға дейін өсті, өлім 5-ден 0-ге дейін төмендеді. Арнайы тергеу жүргізу барысында өндірістегі жазатайым оқиғалардың негізгі себептері жәбірленушінің абайсыздығы және тұрмыс өндірісін дұрыс ұйымдастырмау болып табылады. Бұл өз кезегінде әртүрлі ауырлық дәрежедегі жарақаттарға әкеледі. Барлық мүдделі органдар өкілдерінің бірлескен жұмысының арқасында облыс бойынша өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда жұмыскерлердің жарақаттануы 16%-ға төмендеді. Жалпы бұндай фактілердің алдын алу және азайту бойынша жұмыс жалғасуда және тұрақты бақылауда. Күлім Қажымқызы, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы. 182 қазақстандық болашақ халықаралық стипендиясының иегері атанды. Оның ішінде 149 адам әлемнің үздік жоғары оқу орындарының магистратурасында, 7 адам докторантурасында білім алады. 26 қазақстандық әлемнің жетекші жоғары оқу орындары мен өндірістік орталықтарында тағылымдамадан өтеді. Стипендиаттардың басым көпшілігі жаратылыстану техникалы бағыттар бойынша шетелде даярланатын болады. Мемлекет басының тапсырмасы бойынша инженерлік техникалы кадрларды даярлауға басымдық беріледі. Үкіметтегілер қолдау үшін инженерлік техникалы қызметкерлер жаңа желілдік санат енгізілді. Сонымен қатар біздің бастамамызбен медициналық қызметкерлерді іріктеу қағидалары жетілдірілді деп атап өтті халықаралық бағдарламалар орталығы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы. Сондай-ақ шетелде кадрлар даярлау жөнінде республикалық комиссияның шешімімен 328 Қазақстанда ғылыми тағылымдамадан бағдарламасы бойынша грант егер атанды. Отанды ғылымдар, инженерлік ғылымдар, ақпаратты коммуникациялық технологиялар, білім беру, агроөнеркәсіптік кешен, медицина және тағы басқа салаларында зерттеулер жүргізу үшін әлемнің жетекші ғылыми орталықтарына жіберілетін болады. Қосайналықтар ислам дініндегі басты мерекенің бірі Құрбан айт мейрамын атап өтіп жатыр. Оразадан соң 70 күннен кейін басталған бұл күнге асыға жеткен олар барынша дайындалған. Биылғы жылы құрбан шалудың ерекшелігі белгілі тарихи тұлғалардың атынан құрбандыққа түйе малын сою. Толығырақ Әлия Құлтанова бейнематериалында. Қостанайда бүгін ақ түйенің қарны жарылды. Қасиетті Құрбан айт мерекесінде құрбандыққа түйе малы сойылып, мұқтаж жандарға таратылатын болады. Елімізде тоқшылық, молшылық және бейбітшілік болсын. Құрбан айт мерекесі құтты болсын. Құрбан айт күнін мерекелеу облыстың барлық мешіттерінде айт намазын оқудан басталды. Ағымдағы жылы намаз таңғы сағат 7-ге сәйкес келді. Қостанай облысында түйені құрбандыққа шалу алғаш рет. Өңір тұрғындары мен қала қонақтары ең алдымен сүре оқып рәсімге кірісті. Шалынған малдың таза сойылуы толық қамтамасыз етіліп, санитарлық нормалар сақталды. Қостанайлықтар мынау келіп жеткен қасиетті Құрбан айт мерекесімен баршаларыңызды шын ықыласыммен құттықтаймын. Алла тағала шалған құрбандықтарыңызды қылған ізгі тілек дұғаларыңызды оққан намаздарыңызды қабыл етсін. Мынау биылғы құрбан айт мына 28-ші маусымға келіп тұр. Қостанай облысына қарасты бүкіл мешіттердің барлығында бүгін таңертең сағат 7-де айт намазы оқылды. Айт намазын оқып болғаннан кейін жамағат тарқап сол құрбан шалуға жан жаққа тарқап кетті. Алмагүл Қамзағалиева Шығыс Қазақстан өңірінен туысқандарына қонаққа келген. Оның айтуынша биылғы мейрам ерекше тойлануда. Құрбандық шалуға арнайы орын дайындалыпты. Астық талқаптың тұрғындары құрбан айтты қуана қарсы алып, таңмен таласа тұрып жылы лебіздерін білдіріп жатыр дейді. Құрбан айт мерекесін тойлауға куә болып отырмыз. Таң сәріде міне халық жақсы жиналып,
құрбандыққа мал шалуда, басқа өңірлерден, аудандардан да келіп атыр. Сонау Батыс Қазақстан Оралдан да өзі құтай бұйыртып, сәтін салып, сондай парода дейді ғой, енді Еділбайский пародадан қойлар әкеліп атыр, халық жақсы алып атыр, шалған құрбандықтары, құрбандыққа шалған малдары қабыл болсын. Осындай құрбан айт мерекесінен келесі құрбан айт мерекесін аман есен жетуді нәсіп етсін. Қасиетті құрбан айт мерекесіндегі арнайы рәсімді өткізу үшін Қостанай қаласының үш мешітінің имамдары жиналды. Олар барлығын жіті қадағалап, шариғатқа сай болуын бақылады. Егер құрбандық шалушы сойған малының үштен бір бөлігін қалдыратын болса, арнайы тоңазытқышта сақталып, айттың үшінші күні мұқтаж жандарға үлестірілетін болады. Үш мешіт осы жерде құрбан шалуға келіп отырмыз. Яғни құрбан шалған кезде келген адамдар неге қойларын шалат, әкелімден бізге әкеп қой сатылады ғой, негізінде сол шалған құрып қойлардың батасын береміз. Енді мынау құрбандыққа шалынатын төрт түрлік мал ғой, соның ішінде қой малы, ешкі малы, ол ең кемі бір жас болу керек. Ал енді қой егер 8 айлық болып денесі әрі болатын болса, бір жастықындай, онда ондай қой жарай береді. Айтқа жиналған облыс тұрғындар мен қонақтардың қарасы қалың болды. Айта кету керек, мұсылмандардың маңызды мерекесінде әдет ғұрыптардың барлығы тиісінше орындалды. Әлия Қолтанова, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы. Облыс аумағында қарасора 2020 жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Полицейлер оның барысында Қостанайдағы қонақ үйлердің бірінен аялдаған жолаушылардың салмағы 2 келі болатын есірткі затын тәркіледі. Күдіктіге ілінген азамат Елордада тұрғыны болып шықты. Жүргізілген сараптамаға сәйкес өсімдік тектес зат гашиш екені анықталды. Қостанай облысы есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы бастығының айтуынша, қазіргі уақытта осы дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ол затты тарату қазір қамауда. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Полиция қызметкерлері жыл басынан бері заңсыз айналымнан 261 келі түрлі есірткі заттарын тәркілегенін хабарлады. Жазасын өтеп жатқан азаматтардан қоғамға қайта бейімделуін қамтамасыз ету. Осы мақсатта Қостанайдағы қоныс колониясында кезекті рет ашық есік күні өтті. Сотталған азаматтар туған туыстарымен кездесуге мүмкіндік алды. Жақындарының жағдайын білуге келгендер болса, олардың құқықтарының қорғалуы мен қауіпсіздіктеріне мән берді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Оксана Дементьева алаяқтық әрекеті үшін жазасын өтеуде. Осы ісі үшін қатты өкінем дейді. Аталмыш мекемеге бір жыл бұрын ауыстырылды. Бүгінде жұмыс жасап, еңбек етуде. Жақындарымен соңғы рет бір ай бұрын кездескен. Қатты сағынғанын айтады. Одна цель домой. Инин жалғыз ғана мақсатым бар, ол үйге оралу. Жақындарыммен тезірек қауышсам деймін. Жасаған қателігім үшін қатты өкінем. Дегенмен бұл өмір түрлі жайттар болып тұрады. Аталмыш мекемеде барлық жағдай жасалған. Мен аспазшы болып жұмыс істеймін. Осы күнді көптен күттім. Кездесуге ағам мен ұлым келді. Берілген мүмкіндік үшін алғысым зор. Геннадий Руденко Оксананың ағасы. Жақынымен кездесіп, жағдайын сұрауға мүмкіндік туып отыр. Ешбір шағымым жоқ, барлығы заң жүзінде дейді сотталушының жақыны. Ашық есік күні біз үшін өте маңызды. Кездесуге арнайы келіп, қарындасымның жағдайын біліп қайттым. Жағдайы жаман емес екен, қауіпсіздігі де қамтамасыз етілген. Біздің көріспегенімізге біраз уақыт болды. Сол себепті осысында кездесулер көп болса екен. Мүмкіндік бергендеріңізге айтар алғысым шексіз. Аталмыш мекемеде сотталушылардың барлығы 100% еңбекпен қамтылып жалақы алуда. Сонымен қатар арнайы медициналық пункт пен дене шынықтыруға арналған бөлмемен қамтамасыз етілген. Күніне үш уақыт ыстық ас беріледі. Тапқан табыстарына керек жарақтарын алуға мүмкіндіктері бар. Осының барлығы қоғамдық өмірге тез бейімделуінің жолы дейді тәртіп бөлімінің бастығы Олжас Бекмағамбетов. Бұндай кездесулер тәрбиелік жағынан өте зор. Сотталушылар кездесуден кейін үйлеріне тезірек оралғысы келеді. Олар үшін бұл кездесу оң әсер қалдырады. Аталмыш іс-шара жылына 4 рет өткізіледі. Жазасын өтеушілердің қауіпсіздігі толыққанды қамтамасыз етілген. Оларға бұл жерде қолайлы барлық жағдай жасалған. Бұл жұмыстар оларды қоғамға қайта бейімдеу мақсатында жасалуда. Осы сынды кездесулер әр 90 сайын өткізіледі. Бұл іс шаралар арқылы сотталушылар қоғамға тез бейімделеді дейді тәрбие бөлімінің бастығы. Оразғали Нұрғалиев, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.
Қостанай облысында 150-ден астам көші-қон заңнамасын бұзу фактілері анықталды. Нелегал 2023 республикалық жедел профилактикалық шарасы өткізілу барысында полиция қызметкерлері 6 шетелдік аймақ аумағынан шығарып, 150-ден астам көші-қон заңнамасын бұзу фактілерін анықтады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Нелегал 2023 іс-шарасы маусым айының 15-нен басталды. Алғашқы 3 күннің өзінде ақ тәртіп сақшылары Қазақстан Республикасының шекарасын заңсыз кесіп өткен 6 шетелдікті анықтаған. Ал бүгінгі күні 160-қа жуық көші-қон заңнамасын бұзу фактілері анықталып отыр. 19-25 маусым аралығында біздің арнайы топтармен біршама жұмыстар атқарылды. Нәтижесінде полиция департаменті 151 көші-қон заңнамасын бұзу фактілерін анықтады. Нақты айтар болсақ, 72 азамат Өзбекстаннан, 36 азамат Азербайджан, ал 30 Ресейден келген анықталды. 12 азамат өз елдеріне қайтарылды. Енді қалғандарын сот шешімнен 10 күн аралығында облыс аумағынан шығарылады. Фактілерді анықтау барысында тек өзге ел азаматтары ғана емес, жұмыс беруші заңды тұлғаларды жауапқа тартылады. Жалпы облыс бойынша шетелдіктерді заңсыз жұмысқа тартқан 10-нан асқан азамат айыппұл төледі. Жұмыс берушілердің біразы заңды тұлға. Шара барысында 12 азаматтың есімі белгілі болды. Оларға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемде айыппұл салынды. Бұл дегеніміз 69 мың теңге. Тексеріс жалпы күнделікті болып жатыр. Бұл тек бірінші кезең ғана. Нелегал 2023 республикалық акциясы жылына 2 рет маусым қазан айларында өткізіледі. Десек те, шара аяқталуына қарамастан полиция қызметкерлері күнделікті рейдтер жасап, әртүрлі ұйымдарды жіті қадағалайтын болады. Бұл айдың нәтижесіне сәйкес республика бойынша шамамен 900-ге жуық осындай фактілер тіркелді. Алия Құлтанова, Диас Бейсенов, Қостанай телеарнасы. Волейболдан бір жылға созылған мектеп лигасы өз мәресіне жетті. Білім басқармасы және Айсұлтан мектебінің бірлескен жобасы қаламыздың жас спортшыларына өз шеберліктерін көрсетуге мүмкіндік берді. Нәтижесінде шын мықтылар анықталып, үздіктер марапатталды. Санжардың волейболмен айналысқанына 2 жыл, бірақ 2 жыл ішінде команда капитанына дейін көтерілген. Бұл оның өзіне сүйіспеншілігі мен ынтасының арқасында. Оның айтуынша, ойыншының биіктікке секіру қабілеті жоғары, жылдам, епті болу керек. И летом я начал искать уже тренировки. Жаз айларын арналған дайындық курстарын іздей бастадым. Жарты жыл өз тәлімгерінде болып, кейін басқа үйірмеге жазылдым. Достарымды да спортқа тарттым. Қазір үшеуміз бірге бір командада ойнаймыз. 10-ші сыныпта 115-ші мектепте ұйымдастырылған жарыста жүлделі бірінші орынға ие болдық. Сол жерден 11-ші сынып бойы волейбол лигасы өтетінін білдім. Бұған міндетті түрде қатысамын деп шештім. Себебі бұл жас спортшыларға өздерінің бақтарын сынауға мүмкіндік береді. 2022-2023 жылғы оқу жылында білім басқармасы мен Айсұлтан мектеп арасында меморандум аясында волейболдан мектеп лигасы өтті. Ерекшелігі әр апта сайын қатысушы құрамалар бір-бірінің мектептеріне қонаққа баруы. 22 кезең барысында арасындағы ең үздік анықталды. Меморандумның барысында өткен чемпионатта көптеген жас балалар шықты, көбісі командаларға форма берілді, яғни балалардың деңгейі өсті, түрлі құрамаларға жолдама алды, яғни үлкен спорттық карьераға жолдама алды десе де болады. Жас ерекшелігі ешқандай қарамайды. Мысалы, кейбір мектептер болашаққа деп 7-8 сыныптың балаларымен ойнаса, кейбір мектептер 10-11 балаларымен ойнады. Яғни мектеппен мектеп, бұл жерде ешқандай жас ерекшелігіне қараған жоқпыз. Бұл жерде тек қана спорттық принцип болды. Қалалық деңгейде ұйымдастырылған іріктеу турына барлық мектептері қатысқанымен келесі кезеңге 12 ұлдар, 12 қыздар топтары жолдама алды. Көптің ішінен суырылып шыққан жеңімпаз құрамаға 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйлық табысталды. Жас спортшыларды тәрбиелеген бапкерлері де 500 мың теңгеден еншіледі. Күлім Қажымқызы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Арқа ақпарат өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше.